қаламыздағы есімхан алаңында есірткі ғасыр дерті тақырыбында флешмоб ұйымдастырылды. Шараның негізгі мақсаты нашақорлық ғасыр дерті екендігін, нашалық заттардың адам өміріне аса қауіптілігін ұғындыра отырып, алдын алу, саналы да салауатты өмір сүруге тәрбиелеу. Оңтүстік Қазақстан облысы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы Түркістан қалалық бөлімінің ұйымдастыруымен өткен шараға қаламыздың зиялы қауым өкілдері қатысып, жас ұрпаққа деген өздерінің өсиет сөздерін жеткізді. Салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылданып, әуендермен қызығып, қызықарлық кітаптар оқып, мына біздің жарқын болашағымызға үлес қосайық. Ешқандай да нашақорлыққа жол бермейік. Нашақорлық қоғам дерті екенін барлығымыз білеміз. Өз өміріңе мән бер, жағымды ой ойла, дұрыс тамақтана біл. Таза ауада жиі серуенде, зиянды әдеттерден аулақ болыңыздар. Ертеңгі күнің өзіңе байланысты, салауатты өмір салтын ұстан. Есірткіге жол жоқ деп айтуымызға өздеріңіз кепілсіздер. Нашақорлық бүкіл қоғамның қасіреті, болашағымызға қауіп төндіріп тұрған індет. Дәл қазіргі таңда әрбір жанұяның есігі мен терезесіне үңіліп, айналасын торып, ғасыр індеті жүр. Міне осыдан сақтану үшін мұндай шаралардың алар орны ерекше. Бұл өскелең ұрпақтың бойында өмірге деген жарқын көзқарас қалыптастырумен қатар салауатты өмір салтын сақтауға жол ашады. Осы тұрғыда қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков баяндады. Осында тұрған жастарымыздың бойында өте үлкен жақсы қасиеттер сіздердің бойларыңызда өте көп. Соны біз ары қарай қалыптастыруымыз қажет. Жамандыққа бой ұрмауымыз қажет. Жаңағы айтып отырған біздің нашақорлығымыз бар. Одан басқа міне дін мәселесінде де бізде бұрын діни адамдардың бәрін біз ойлайтын едік. Жүрек таза азал деп. Жоқ, оның қабатына да осында экстремизм жасап, жастарымыздың бойына жат қылықтарды қондыратын нашар жаман қылықтарда пайда бола бастады. Сондықтан біз бәріміз осыдан сақтанайық. Жастарға біз сенеміз. Елбасымыз әрдайым өзінің жолдауларында, әрбір кездесулерде осы сіздер туралы айтады, болашақ туралы айтады. Біздің болашағымыз сіздерсіздер. Біз мәңгілік елге ұмтылып отырмыз. Сол мәңгілік елде мәңгілік бақытты болуға тиіспіз. Айта кетейік, аталған шарада болашақ жастардың өміріне мән беретін салауатты өмір салтын қалыптастыруға бағыттайтын плакаттар ілумен қатар белсенді жастар қолдарына алып, үгіт насихат жұмыстарын да жүргізді. Бұл шарада тек нашақорлық жайы ғана емес, сонымен қатар діни экстремизмнің алдын алу шаралары да қозғалды. Мектеп және колледж жастары шарада белсенділік танытты. Қоғамдық қасіреттің алдын алу мақсатында жергілікті жерлерде оқушылар арасында кеңінен түсіндіру жұмыстары жиі жүргізілуі қажет. Жастарды спортқа, басқа да мәдени ұйымдарға тарта отырып, олардың бос уақыттарын кіммен қалай өткізетіндігіне аса көңіл бөлу қажет, дейді қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков. Ғасыр дерті атанған нашақорлыққа ұрынып кетпеу мақсатында осындай үлкен іс-шара ұйымдастырылып отыр. Сонымен қатар қазіргі таңда бұрын дін десе бәріміз бір ұлағатты, жүрегінде оты бар, жүрегінде адалдығы бар азаматтар деп есептейтін едік. Бірақ соңғы кездерде осындай дінге байланысты экстремизм, терроризм, салафизм деген тіліміз сынып кете жаздайтын сөздер лексиконымызға құйылып жатыр. Оны мына жастарды да сол тартып кеткен жағдайлары бар, өкінішті. Сондықтан осыларға
осылардан бойларын аулақ ұстату үшін осы жастарды бүгін ұйымдастырып, мына флешмоб өткізіп, бүгін осы Есімхан алаңында Түркістан қаласында жастар жиналып, өздері осы есірткіге қарсылығын, діни экстремизмге қарсылықтарын білдіріп жатыр. Мына жастар атынан басшыларға рахмет айтқым келіп отыр, өйткені мынау осындай іс-шаралар көп өте берсе, біздің Құдай қаласа жастарымыз бір тура жолға осындай мына рухани жаңғырудың артында, осы іс-шаралардың артында жастарымыз бір жақсы қадамдар басып, бір келешегіміз бекем болады деген үміттеміз. Ғасыр дерті саналатын есірткіден әрбір жасты сақтау мақсатында және оларға дұрыс жолды нұсқайтын осындай шаралардың берер тәрбиелік мәні мол болмақ. Маржан Бекжігітқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.